Бангладеште толассыз жауын соңы алапат тасқын құласып, 3 миллиондай адам баспанасыз қалды. Екі тұрғын қаза тапқан. Мұны осы елдің төтенше жағдайлар министрлігі бүгін хабарлады. Табиғи апаттан Фени, Молви Базар және Брахманбари аудандары ең көмек көп зардап шеккен. Бірнеше аймаққа баратын жолдар жабылып, талай елді мекенге құтқарушылар жете алмай жатыр. Елдің тасқындарды болжау және ескерту орталығының хабарлауынша, Бангладеште алдағы 24 сағатта жаңбыр қайта жалғасып, тағы да халықты үдіре көшуге мәжбүрлеуі мүмкін.